Басқа жаңалықтар. Осыдан 2 жыл бұрын қызыл судың астында қалып, жаңа пәтерге ие болған оралдықтар тағы да баспанасыз қалуы мүмкін. Себебі тасқын суға тап болғандарға арнап салынған 90 пәтерлік үйдің бірі қазір қисайып, қабырғасы қақырап кеткен. Шақшадай бастары шарадай болған тұрғындар қазір әкімдік пен екі ортаны тоздырып жүр. Өз үйлерінде түнеуге қорқып, баспаналарынан безіп жүр. Батыс Қазақстаннан Ерденбек Жылқайдарұлы баяндайды. Нөмірі 5-ші ақшам аудандағы 90 пәтерлік мына үй 2011 жылы салынды. Маусымда қадасы қағылып, қазанда кілті берілді. Құрылысы қанша қысқа болса, баспаналы болғандардың қуанышы да сонша келте болатын түрі бар. Үйдің айналасы опырылып, жарылып кеткен бүгінде. Тастар сүйреді төмен қарай. Түнде балалар мен кішкентай немерелерім бар, соларды алып баламайтып отырмын. Біздерді безопасный ауданға көшіріңдер деп. Осы үйдің тұрғыны Нариман Қансултанов ақаулар айдың басында анықталғанын айтады. Құрылысшылар келіп, жарықтарды жамап кеткен. Алайда одан пайда жоқ. Эвакуация жариялап, кісілерді шығару керек қой. Мысалы деген. Бір 5 күннің ішінде мысалы деген не уже 2 сантиметрға зазор кетті. Сараптаманың кісілері айтып жатыр, әлі кетіп жатыр деп. Әлі де кетеді деп. Қазір мамандар жаңа үйдің неліктен мұндай күйге душар болғанын зерттеуде. Арнайы комиссия құрылған. Ревизия жасап жатырмыз документтеріне, проектілеріне. Тағы да өзімізді тексеру және болмаса жаңағыдай қай жерде қателік кетті деген мағынада. Осы жағдай енді күні бүгін сол жарықтардың бәріне де маяқтар қойылды. Уақытымен ол таңертең кеште бақыланады. Бұл үйлердің уақытында асығыс салынғаны түсінікті. Дегенмен құрылыс сапасында осындай олқылықтардың орын алып жатқаны өкінішті. Қабырғасы мынандай болып қақырап кеткен үйлерде тұрудың өзі емес, кірудің өзі қорқынышты. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қайырбек Сариев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.